АЭС-тің ең бірінші артықшылығы тұрақты түрде энергия өндіреді, ұзақ мерзімге пайдалануға жарамды. Жаңадан салынатын атом электр станциясы 8 балдық жер сілкінісіне, цунами деңгейіндегі апаттарға, алып ұшақтың құлауына және басқа да табиғи құбылыстарға төтеп береді. Басты қауіпсіздік талабы да осы. Жалпы әлемдегі ең қуатты атом электр станциялары Жапония, Оңтүстік Корея, Франция сынды бірқатар елде орналасқан. Дамыған елдердің қатарына қосыламыз десек, бізге де АЭС қажет, дейді облыстық аманат партиясы филиалының төрағасы. Негізі дамыған мемлекеттерде ол атомдық электр станциялар салынып қойған. Мысалға Америка Құрама Штаттарында 94 атомдық электр станция бар. Францияда 56, Қытайда 56, Ресейде 36, Жапонияда 12. Бұл жердегі мысалға Францияның Қазақстанмен салыстыратын болсақ, Қазақстан аумағына 5 Франция сиіп кетеді деген түсінік бар, яғни көлемі жағынан. Ал Қазақстанда бірде бір атомдық электр станция жоқ бүгінгі күні. Егер біз дамыған елдердің қатарына қосылғымыз келсе, онда бізге де керек деп есептеймін.